Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы зерттеу нәтижелерін ұсыну формулалары. Сабақ мақсаттары 8-1-1-6 зерттеу нәтижелерін түрлі формада ұсынамыз. Ең алдымен сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бірінші сұрағым. География ғылымында модельдеу не үшін қажет деп есептейсіз? География ғылымының зерттеу нысандары өте ірі болғандықтан, олардың кішірейтілген баламасын жасау қажеттігі туындайды. Карта, мысалы, глобус, немесе белгілі бір жүріп жатқан құбылысты, үдерісті көзіміздің алдымызға келтіру үшін де осы модельдердің үлесі зор болады. Мысалы, жер сілкіну, цунами сияқты, немесе жанартаудың атқылауы деген сияқты, тағы да басқа үдерістерді түсіну үшін қажет. Екінші сұрақ. Географияда жиі қолданылатын модель түрін атаңыз. Әрине, географияда жиі қолданылатын модельдің түрі бұл глобус. Себебі глобус ол жер шарының моделі. Келесі үшінші сұрақ. Модельдеу күнделікті өмірде қажет деп есептейсіз бе? Әрине, модельдеу ол қоршаған ортаны танып білу әдістерінің бірі. Сондықтан да күнделікті өмірде сол белгілі бір зерттеу нысанының баламасын немесе көшірмесімен осы модельдеу барысында нысанның, құбылыстың, үдерістің белгілері ескеріледі. Немесе модельдеу ол біздің көзіміздің алдымызға болып жатырған үдерісті көзіміздің алдымызға алып келеді. Зерттеу нәтижелерін ұсыну формулалары. Енді барлығымызда бұл тақырып бізге өте таныс. Себебі біздер зерттеу нәтижелерін түрлі формада ұсынатындығын барлығымыз білеміз. Олар негізінен екіге бөлінеді. Ол мәтіндік және көрнекілік. Мәтіндік формаға жататындар: ғылыми есеп, баяндама, мақала және реферат. Бұлардың барлығымен біз жалпы оқу үдерісінде танысып келе жатырмыз. Көбінде біздер білеміз. Осылардың ішіндегі ерекшесі бұл ғылыми есеп. Ғылыми есепті рәсімдеген кезеңде онда сыртқы бетінде зерттеудің тақырыбы, зерттеу орындалған мекеме, ғылыми жетекшісінің аты-жөндері көрсетіледі. Ал мазмұнында есептің құрылымдық мазмұны, қай беттерде екендігі көрсетіледі және кіріспе зерттеудің мақсаты, міндеттері, әдістері көрсетілсе, негізгі бөлімде теориялық еңбектерге шолу, зерттеудің барысы, талдаулар беріледі. Ал қорытындыда осы мақсаты мен міндеттеріне сәйкес алынған нәтижелер қысқаша сипатталады. Есеп жазбаша түрде орындалады және ауызша таныстырылуы да мүмкін. Енді көрнекілік формасында бұған жатады модельдер, біз онымен таныспыз. Қағаз түріндегі таныстырылым, қабырғалық баяндама және электрондық таныстырылым немесе презентация. Осылардың ішінде электрондық таныстырылымға назар салуларыңызды сұраймын. Электрондық таныстырылым бұл жиналған көпшіліктің зерттеу нәтижесімен таныстыруға бағытталған іс-шара. Microsoft Office PowerPoint. PowerPoint деген ағылшын тілінен аударғанда дәлелді баяндама. Тұсаукесер жасау бойынша ерекше танымал бағдарлама болып табылады. Сендер онымен информатика сабақтарынан таныссыңдар. Тұсаукесер ол слайдтардан тұрады. Бір слайд бір ойды көрсетуі тиіс. Шрифтің ұсынбалы көлемі
18 тармақтан кем емес. Көбінесе бұны сіздер информатика сабағынан немесе басқа да пәндерден танысып, жасап, біліп жүрсіздер. Электрондық таныстырылым құрылымы титул беті атауы мен авторы жазылады. Мазмұны, жоспары, негізгі бөлімдерді немесе сұрақтарды қамтиды. Бөлімнің атауы, қысқаша ақпарат, 3 және 4 тармақтар қажеттілікке қарай тезис, дәлел, қорытынды тұжырымдамасына сәйкес қайталануы мүмкін. Түйіндеме, қорытынды. Қорытынды жеке слайдта түсінікті және қысқа берілуі тиіс. Бірінші тапсырма. Өзіңіз тұратын аймақтың ашылу тарихына зерттеу жасаңыз. Бірінші, жер атауының топонимикасын анықтаңыз. Топонимика дегеніміз бұл сол атаудың қайдан шыққандығы, оның қандай мағына білдіретіндігін зерттейтін ғылымның саласы. Екінші, зерттеушілер атымен аталатын географиялық нысандарды анықтаңыз. Үшінші, өз аймағыңыздағы рекреациялық маңызы бар жерлерді жазыңыз. Рекреация деген сөз демалу, тынығу деген мағынаны білдіреді. Төртінші, сіздің аймағыңыздың республика үшін маңызын сипаттаңыз. Жасалған зерттеу жұмысын өз қалауыңыз бойынша презентация, постер ма, эссе ма, тағы басқа түрінде қорғап шығыңыз. Бекіту кезеңі, бірінші сұрақ, реферат пен баяндаманың айырмашылығын атаңыз. Келесі екінші сұрақ, қағаз түріндегі таныстырылымның тиімділігі неде деп есептейсіз? Үй жұмысы, 5-ші параграфты оқу және зерттеу жұмысын үйден орындайсыздар. Сабағымыз аяқталды балалар. Сау болыңыздар.